Нұр Сұлтан қаласында еліміздің техникалық және кәсіптік білім беру саласының әлеуетін көрсететін World Skills Қазақстан 2019 5-ші республикалық чемпионаты өз мәресіне жетті. Республикалық деңгейде 38 құзыреттілік бойынша қабілет пен білімді қатар шыңдаған 400-ден астам жастарымыз өз өнерлерін көпшілікке паш етіп, бақ сынасты. Жеңімпаздарды қала тұрғындары темір жол вокзалынан күтіп алды. Түркістан облысының жастары білім мен дағдысын, қабілеті мен біліктілігін ұлттық аренада танытып, чемпионаттың нәтижесінде 4 алтын, 2 күміс, 2 қола, 9 медальонға қол жеткізіп, жалпы командалық есепте 3-ші орынды енді. Және де осы жылғы жарыстар, алдыңғы жылғы жарыстарға қарағанда өте тартысты өтті. Және де осы 2019 қазақ чемпионатына қатысып, 2020 Қытай елінде отын Шанхай қаласында және де сол елге жарысқа жолдама алдым. Осы 2019 жылы WorldSkills 5-ші жаңағы WorldSkills Қазақстан 2019 өтті. Осы мамандық бойынша токарлық санық бағдарламамен басқарылатын станоктарда бірінші орын иегері болдым. Осы жылы осы орынды алып 2020 жылы EuroSkills-ке қатысамын. Сондықтан бірінші орын алып Құдай қаласа 2021 жылы жаңағы Азияға барамыз, Шанхайға жарыс үшін. Осы мен алғыс хатымдарын білдіргім келеді, барлық осы үйреткен, дайындаған біздің директорларымызға. Тәуелсіздік сарайындағы жұмыс алаңшаларында Түркістан облысы студенттері өз ісінің маманы екенін дәлелдеп, үздік маман атағын жеңіп алды. Бұл жетістікке жетуге облыстық адами әлеуетті дамыту басқармасы, облыстағы колледж басшылары мен әлеуметтік әріптестеріне ықпалы зор болғаны сөзсіз. Ескендір Ертай Шахмардан Хусейнұлы, Тұран, Түркістан.